Ауғанстанның қазіргі басшысы Хамид Карзай сенбіде өткізілген президенттік сайлауды бейбітшілік пен тұрақтылыққа жасалған жаңа қадам деп бағалады. Карзайдың өзі бұл саяси додаға қатыспады, себебі ол конституция бойынша рұқсат етілген екі мерзім ішінде ел басқарып миссиясын аяқтағалы жатыр. Алдын ала мәлімет бойынша сайлауға 13,5 миллион дауыс беруші азаматтың 7 миллионнан астамы қатысты. Сайлау Талибан қозғалысының кедергі жасау туралы уәдесіне қарамастан жоғарғы қауіпсіздік шараларының арқасында тыныш жағдайда өтті. Мемлекет басшысының орнына 8 үміткер таласуда, бірақ сарапшылардың айтуынша негізгі тартыс осы елдің бұрынғы сыртқы істер министрі Абдулла Абдулла мен Залмай Расулдың және бұрынғы қаржы министрі Ашраф Ганидің арасында болып отыр. Сайлаудың бірінші кезеңінің бастапқы нәтижесі 24 сәуірде жарияланады. Алайда байқаушылар үміткерлердің ешқайсысы тиісті 50% дауысты ала алмайды деген пікірде. Мұндай жағдайда екінші кезең мамырдың соңында белгіленуі мүмкін.